Блогерлердің түрлері. Достар, сіздер бұл жаңалықты естісеңіздер, шок боласыздар. Қыздар, Пиндодыдан тапсырыс берген заказым келді. Мынау Қазақстанда 38 мың тұрады. Ал мен бұны Пиндодыдан 3 теңгеге алдым. 8 ай бұрын тапсырыс берген, мұжы бүгін келіп тұр ғой. Егер де қалай тапсырыс беру үйренгілеріңіз келсе, менің WhatsApp-ыма жазыңыздар. Достар, кухонныйды қайдан алдыңыз деп, дайректім жарылып жатыр. Мен бұны Diamond Мебель компаниясына арнайы жасатқанмын. Бұндай кухня Қазақстанда ешкімде жоқ. Сондықтан парақшасын белгілеп кетем. Жазыңыздар, жансаяданмын десеңіздер, 10% қуаныш сыйлайсыздар. Қайырлы таң, достар! Бүгінгі таңымды, сторисімді завтрактан бастайын деп шештім. Дәл қазір нанға май жағып жеп отырым. Араларыңызда кім нанға май жағып жейді? Реакциямен білдіріп қойыңыздар. Йоу-йоу-йоу, достар! Соңғы постмасына кіріңіздер. Астындағы комментарийлардан 10 адамға стоп жасап, 200 теңгеден беретін болам. Жерде жатқан 200 теңге жоқ, сондықтан комментарийдан аянбайық, достар. Let's go. Ла-ла-лам. Бичамладам.